Әр-Рақиб, бақылаушы. Алла Тағаланың көркем есімдерінен. Толық мағынасы бақылаушы, қараушы. Ол әр нәрсені көріп біліп тұрады. Еш нәрсе оның алдынан өтпей кетпейді. Зікір етудің пайдасы әр істе Алланың қорғауында болу, соны сезіну, есте сақтау қабілетінің қуатты болуы. Әр-Рақиб, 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 бақылаушы. Әр-Рақиб, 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 Әр-Рақиб. Алла Тағала дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Әрдайым Алланың қорғауында жүріңіздер.